Арыс, Ұлы Жібек жолының 9 торабындағы қала. Тұрақты индустриализация, бай табиғи ресурстар және дамыған көлік желісі өңірдің серпінді дамуына ықпал етуде. Қалада өнеркәсіп, туризм, ауыл шаруашылығы, шағын және орта кәсіпкерлік салаларында әлеуметтік маңызы бар жобалар іске асырылуда. Экономиканың түрлі салаларының тұрақты дамуы үшін барлық жағдай жасалған. Отправление в 19 часов 7 минут. Поезд находится у платформы номер 6, правая сторона. Мұнда темір жол саласына қызмет көрсететін облыстың жөндеу және локомотив кәсіпорындары шоғырланған. Ет пен сүт өндіру, әрі мақта, көкөніс және бақша дақылдарын өсіру жолға қойылған. Арыс, Түркістан облысындағы өзінің бай тарихымен және таңғажайып табиғатымен танымал ірі қалалардың бірі. Арыс қаласына инвестиция салыңыз.